Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін мен өзімнің рецебіммен қуырдақты қалай дайындалу жолын көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыз. Ең бірінші етімізді мұздатқыштан шығарып, оны жібітіп аламыз. Қажетті мөлшерде оны орташа көлемде қатты ұсақтамай турап аламыз. Турап болғаннан кейін етті салқын суда бірнеше қайтара жуамыз. Жуып болғаннан кейін табамызға еттің үстіне су құямыз. Келесі енді қазанымызға май құйып, оны жақсылап қыздырамыз. Үстіне етті суынан сығып, қазанға барлық еттерімізді салып шығамыз. Араластырып, қақпағын жауып, орташа отта жарты сағатқа қоямыз. Арасында қақпағын ашып қарап қоямыз. Суы аздап тартылуы керек. Шамамен 25 минуттай уақыт өтті. Қазанды ашып қарағанда суы аздап тартылған. Енді осы мезетте газдың астын аздап жайлатамыз. Енді жуамыз бен сарымсағымызды турап, қазанға салып араластырамыз. Қалауыңызша тұз, бұрыш, лавр жапырағын саламыз. Енді картопты ірілеу етіп турап, қазанға саламыз. Шамамен 1-1,5 сағатта қуырдақ дайын болады. Осымен біздің қуырдағымыз дайын. Тәрелкеге салып, үстіне жуа сеуіп ұсынсаңыздар болады. Менің видеомды соңына дейін қарап, қолдау білдіргендеріңізге рахмет. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.